Бюджеттен ақша алмай саябақ салды. Құрайлы ауылының тұрғындары өз қаражаттарын қосып демалыс орнының құрылысын жүргізген. Бүгін саябақтың ашылу рәсімі өтті. Демалыс орны шағын, шағында болса Құрайлы жұрты үшін маңызды орын. Себебі тұрғындардың айтуынша Құрайлыда басқа демалатын орын жоқ. Жұмыстарға 9 миллион теңге жұмсалған, құрылысы 2 айда бітті. Бюджеттен алғанымыз жоқ ештеңе. Осыны халықтан жинастырып, ұйымдастырып, елдің біршілігін, тіршілігін ойлап, мына артымыздағы жасөспірім ұрпақтарға артымызда із қалсын деп осындай саябақ сыйлап жатырмыз. Құрайлының кәсіпкерлері, КамАЗ айдайтын жігіттер, такси айдайтын жігіттер, біздің белсенді жігіттер, кейбір уақыттарда зейнеткерлер де өзінің үлестерін қосты. Біреулері 1 мың берсе, біреулері 10 мыңнан сондай немен бірталай ақша жинадық. Мынау 25-ші қазан республика орай күніне біздің ауылдың белсенді жастары мен ақсақалдар алқасының тартуы деп есептеңіздер. Саябақтың ашылу рәсімінде ауылдың дамуына үлес қосып жүрген бірнеше тұрғын марапатталды. Әлбетте, демалыс орнын ашуға атсалысқандар да марапаттан құр қалмады. Бұл жер жастар саябағы деп аталады. Жастар аға буынға алғыс білдірді. Еліміздің ертеңін ойлайтын үлкендеріміз, ағаларымыз аман болсын. Жаңа саябақта ауыл өнерпаздары халыққа концерттік бағдарлама ұсынды. Нұрбол Жауынбаев, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.